Батыс Қазақстан облысында 7 білім ордасы апат жағдайда деп танылды. Ондағы оқушылардың басым бөлігі көршілес мектептерге көшірілген. Алайда бірең-сараңы әлі де сол тозық жеткен мекемелерде білім алып жүр. Қабырғасыға қараған көне ғимараттар қаншалықты қауіпті? Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы анықтап көрді. Еткомбинат ауданындағы мына ғимараттың салынғанына 85 жыл толмақ. Алайда мектеп ұжымы мерейтойды атап өтпейді. Себебі білім ордасы 2 жыл бұрын апатты жағдайда деп танылды. Соған қарамастан балалар осында оқып келді. Әлі де оқи берер ме, көктемде төбесі ортасына түспесе. Бүгінде оқушылар жақын маңдағы нөмір 2-ші мектепте білім алып жатыр. Оқушыларымыздың білім алуына оқу кабинеттер саны жетіспеді. Мектептің жобалық қуаты 280 балаға арналған. Бұл мектепте 416 оқушы білім алды. Жалпы салынғаннан бастап күрделі жөндеуден өтпеген ешқандай. Ал Оралдың орталығындағы нөмірі 8-ші мектеп апатты білім ордаларының қатарына биыл қосылды. Жаңа оқу жылынан бастап балалар қаланың шет жағындағы өзге мектепке уақытша көшкен. Дегенмен жаңа орында жағдай мәз емес. Кабинеттер жетпегесін, факультативтер сенбіге қалдырылса, мұғалімдер бөлмесі дәлізге орналасқан. Жобалық қуаты 1200 орынға арналған бұл мектепте 1350 бала оқып жатыр. Оның үстіне біздің 485 оқушы қосылды. Негізі біздің мектепте 600 бала бар еді. Оқу процесінің қаланың шетіндегі шалғай мекенжайға ауыстырылуына байланысты 110 баланы ата-аналары шығарып алды. Егер аталған екі мектеп басқа нысандарға уақытша орналасса, нөмірі 31-ші мектепте балалар апатты орында білім алып жатыр. 60 жыл бұрын салынған ғимараттың заман талабына сай келмесі ақиқат. Спорт залы жартылай жертөледе орналасқан. Көне жабдық тозған мүлікке ұстаздар да разы емес. Угол, видите, какой острый. Көріп тұрсыздар ғой, мынаның бұрыштары қандай екенін. Өзім осы жерге құлап, екі қабырғамды сындырдым. Балалары бір жерін жарақаттап алама деп, жаным қалмайды. Спорт залы тозып тұр, едені шіріп тұр. Жақында ғана тақтайларын ауыстырдық. Апатты мектептің орнына жаңасын саламыз дегелі бірнеше жылдың жүзі болды. Алайда билік басындағылар асығар емес. Биыл облыста 3 мектептің құрылысы басталғанымен, қажеттілік одан әлдеқайда көп. Биыл 4 мектептің жобалық сметалық құжаттамасы дайын. Оның екеуі апатты жағдайда мектептерді жою мақсатында, және екеуі үш ауысымды мектептерді жою мақсатында жасалған. Және сонымен қатар 5 мектептің жобалық сметалық құжаттамалары дайындалуда. Өңірде 7 мектеп апатты жағдайда деп танылса, соның үшеуі Орал қаласында. Облыс орталығындағы тағы 5 білім ордасында балалар үш ауысымда білім алады. Қазіргі құрылыс қарқынымен бұл түйінді мәселенің түбегейлі шешімін табар күні белгісіз. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24.